Хабарымызды жалғастырамыз. Сәуетті салының мектеп бітіруші түліктері жол апатына түсті. Жол көлік оқиғасы кеше Шетпе Сәуетті тасжолының 268 шақырымында болған. Жеті түлек отырған көлік жолдан шығып кетіп аударылған. Көлікті 17 жастағы жас өспірім тізгіндеген. Зардап шеккендер Шетпедегі аудандық ауруханаға жатқызылған. Екі түліктің жағдайы өте ауыр болғандықтан санавиация қызметімен Ақтауға жеткізілді. Кеше біздерге больницаға екі бала түсті. Ер бала реанимацияда жатыр, оның жағдайы өте ауыр, ұшып головного мозга. Екінші бала қыз бала, ол отделение травматологияда жатыр, состояние жағдайы ауыр баланың. Девочка готовится на операцию. Бұдан бөлек әлеуметтік желіде Ақтау мен Жаңаөзен қалаларында да көліктермен шеру жасап, жол ережесін бұзғандардың видеосы жарияланды. Құқы бұзушылыққа жол берген 89 тұлғаға 119 әкімшілік хаттама толтырылып, 35 автокөлік айып тұраққа жабылды.